Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Бүгін бізде игровой ноутбук Asus. Біз осы ноутбукка Windows 11 операциялық жүйесін орнатамыз. Флешканы USB портқа орнатамыз. Алдымен бізде алдын ала флешкеге Windows 11 енгізілген. BIOS'a кіру үшін Escape басамыз. BIOS'a кіру үшін Enter Setup'ты басамыз. Мына жерде біздің флешкамызда оқымады. Сол үшін қайтадан перезагрузка жасаймыз, яғни Save and Exit командасын басып, перезагрузка жібереміз. Окей. Перезагрузкада қайтадан Escape басамыз, немесе F8 клавишасын басып, BIOS ашамыз. Загрузочный сектор. Бізде флешка көріп тұр. Флешканы бір басып, установканы бастаймыз. Флешкада алдын ала Windows 11 64 биттік операциялық жүйесі жазылған. Мінекей, установка басталды. Винчестерге жетіп келдік. Бұл жерде винчестерлерді барлығын біртіндеп өшіріп шығамыз. Олар ескі Windows'тан қалып кеткен жүйелік файлдар. Өшіру барысында бүкіл файлдар, винчестердегі папкалар барлығы өшеді. Соны біліңіздер. Мінекей, тағы да екінші винчестерін өшірдік. Тағы да раздел 1-ді өшіреміз. Бұл бізде главный, основной жесткий диск болып табылады, яғни S диск бұл. Создать басамыз, сосын применить. Окей. Мінекей, диск дайын. Ары қарай далее кнопкасын басамыз. Флешкада бүкіл жүйелік файлар мен папкаларны көшіруді бастады. Бұған шамамен 10 минуттай уақыт кетеді. Менің IT маман YouTube'да каналыма подписка жасаңыздар, міндетті түрде жаңа видеолар пайда болып тұрады. Комментарий қалдырыңыздар, лайк басыңыздар. Установканың алғашқы заставкасы пайда болды. Мына жерде компьютердің атауын беруіміз керек, немесе имя пользователя дегендей жазып болған соң далее басамыз. Пароль сұрап жатыр, бізге пароль қажет жоқ. Далее басамыз. Міндетті түрде подписка жасаңыздар. Каналымда әртүрлі компьютерлік техникаларға қатысты жаңа видеолар пайда болып тұрады. Мінекей, Windows 11-дің рабочий стол пайда болды. Енді біз экран бетіндегі мой компьютер, сетевое окружение, мои документы папкаларын шығаруымыз керек. Ол үшін темаға басамыз. Және де мына осы командадан басқан соң ашылған терезеде компьютер, сетевое окружение, сол галочкаларын қосып применить, окей басамыз. Осы ноутбуктың драйверлерін орнату үшін және қандай драйверлер қажет екендігін көру үшін келесі видеоларды қараңыздар. Ол видео менің каналымда орналасқан. Міндетті түрде көріңіздер. Видеоны соңына дейін көріп, драйверлерді орнату бойынша видеоны қараңыздар, және активация бойынша видеоларын қараңыздар. Ол видеолар менің каналымда бар.